Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Азам Миллер. Достар, бүгін біз Андроидқа арналған топ 5 керемет ойындарға обзор түсіреміз. Ал ендеше кеттік. Міне, достар, біз топ 5-ке кеттік. Ал енді біз баяғыдан ойнап келе жатқан Shadow Fight 2. Бұл ойында ең керемет ойындардың бірі. Бұл өте керемет ойын. Мен ойнағанмын, читтерін взломать етіп, бәрін ойнағанмын. Ода клан бар, новыйдан шыққан клан. Ал енді топ 4-ке кеттік. Міне, достар, топ төртінші Clash Royale. Достар, бұл ойынды да мен ойнағанмын. Ойнамасам, мен бұны білмейтін едім. Ол өте керемет ойындардың бірі. Clash of Clans'тан да керемет. Бұл ойынның читін де ойнағанмын мен. Өте керемет ойын, алып ойнаңыздар. Ал енді топ үштікке кеттік. Міне, достар, топ үштік. Бұл Mojang компаниясының Minecraft ойыны. Бұл Play Marketте ақшамен тұрады. Ал Google'ден Minecraft, скачать Minecraft десең, шығады, жазып аласыз, жазып алыңыздар. Бұл ойын керемет, топ үштікке қойғаным да содан. Бұл ойынды ойнаңыздар, жазып алып ойнаңыздар. Бұл да выживать етіп, кәдімгі жансыз түрде де ойнауға болады. Креативте бұл ойнауға болады. Өте керемет, достарыңызбен де ойнауға болады. Ал осы ойынды ойнаңыздар. Біз топ екіге кеттік. Ал топ екіншіде Dream League Soccer 2018. Бұл ойынды мен ойнағанмын. Бұл өте керемет футбол ойындардың бірі. Футболға қызықсаңыз, алып ойнаңыз. Бұда барлық футболисттер бар. Бұда өйстіп стадион құрасыздар, газонды өзгертесіздер. Бұл өте керемет ойын. Ал сіздер жазып ойнаңыздар. Біз топ бірге кетейік. Міне, достар, біз топ бірге келдік. Бұл Free Fire ойыны. Бұл PUBG-қа ұқсатылып жасалынған ойын. PUBG-қа тек бір жер жетпейді, ол жері графика. Графикасы сәл жетіспейді PUBG-қа қарағанда. Мылтықтары да сәл онша емес. Танк, новый обновлениелер болып тұрады. Бұда танк па, танк шыққан екен новыйдан, ол айдан егерде. Ол керемет ойын, жазып алып ойнаңыздар. Менде де болған, мен де ойнағанмын, қызығына батқанмын, достарыммен бірге ойнағанмын. Бұны мен бір жыл ойнадым ба, ойнамадым ба, білмеймін. Содан тастап кеттім. Сонда да ол жынды, жынды ойын. Мен ойнап, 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 11 пәресінші орынға келдім де, орын, уровеньге келдім де, кетіріп тастадым. Ал енді мен оны не үшін кетірді десеңіздер, мен видео түсіру үшін соткама дұрыс заттар сыймады. Ал енді біздің соткамызға сияды. Мен ойындар көп ойнамаймын, ойнасам да, чит, взломать етілген ойындар ойнаймын. Ал енді сіздермен қоштаспаймын, тек кездескенше деймін. Ал пока, пока, чао.